Швейцарияның Цюрихінде халықаралық футбол федерациясы FIFA-ның 6 шенеунігі тұтқындалды. Полицейлер оларды ұстау операциясын 5 жылдызды отельде бүгін таңертең ешқандай ескертусіз жүргізген. Қолдарына кісен салынғандардың ішінде FIFA-ның қазіргі президенті Йозеф Блаттер жоқ. Швейцарияның әділет кеңсесінің хабарлауынша ұсталғандардың барлығы Құрама Штаттарға экстрадицияланады. Өйткені Вашингтон бұл функционерлерді коррупция, рэкет және миллиондаған доллар пара алған үшін айыптап отыр. Ал Associated Press агенттігінің хабарлауынша Швейцария федералдық полициясы футболдан әлем чемпионатын 2018 жылы Ресейде, 2022 жылы Катарда өткізуге байланысты қылмыстық іс қозғады. Енді FIFA-ның атқару комитетінің 10 шенеунігінен бұл мемлекеттердің қалай көп дауыс жинағанынан анықтау үшін жауап алынады. Айта кетсек, мамырдың 29-ында FIFA-да жаңа президентті сайлау процедурасы өту керек.